Павлодар облысында 8-ші сынып оқушысы өгей әкесінен жүкті болып қалған. Іші шығып қалған оқушыны мұғалімдері байқап, анасына хабар беріпті. Дереу дәргерге апарып тексерткен. Олар қыз баланың жүкті болғанына 6 ай толған анықтапты. Қызына зорлық жасады деген күдікке ілінген өгей әке қамауға алынды. Іспен полиция айналысып жатыр. Ал жүкті қыз қашықтықтан оқуға ауыстырылды. Қазіргі таңда қыз баламен мектеп психологы жұмыс істеп жатыр. Ал осынау жағдайға жол берген мектеп директоры, оның орынбасары мен сынып жетекшісі қатан сөгіс алған болатын. Алайда оқу ағарту министрлігі бұл сөгістің заңсыз берілгенін айтып, тәртіптік жазаны алып тастады. Касаем данных ситуации, министерство. Бұл жағдайды мен өзім және балалардың құқығын қорғау комитеті жеке бақылауымызға алдық. Қазір тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Қорытындысы бойынша шешім қабылданатын болады. Сондықтан оқиғаның мән-жайы туралы айтуға әлі ерте.